жазушылар айтады, қыздың жігітке өзі барып, үйленеміз бе жоқ па деп сұрақ қойғаны бір түрлі дейді. Ол қыспаққа алады жігітті дейді. Бірақ нақты Айдананың жағдайында меніңше толықтай құқылысың. Жігітке бар, Барысбек, сен енді бағдарламаға келіп тұрсың. Мені танымайды емес, танисың. Қадамдарың нық болу керек, сондықтан мен күтем деп ашығынан отырып сөйлескендерің дұрыс. Енді Барысбек те көріп отырған шығар эфирімізді, және бір шешімге келу керексіздер деп айтқым келеді. Ал дәл қазір ортаға Айзаны шақырам. Келе ғой. Қалыңғалай, Айза. Рахмет, жақсы, өздеріңіз қалайсыздар. Жақсы, деп айғайлау керек соң ғой сен негізі. Иә, бәрі күшті. Бәрі жақсы. Осақ па не? Сонша күтіп, сонша жылап, студиядан 5-6 мәрте шығып, Дубайға көшіп айтқаның осыған ма не? Жоқ, енді эмоциям барлығын өзіме жинадым, кішеге барып, өз-өзіме қалпыма келдім, кішкене более уравновешенный болуға тырыстым. Негізі сен эмоцияларыңды бұған дейін жинап жүру керек едің, ал дәл қазіргі эмоцияларды ұстаудың қажеті жоқ меніңше. Сен жақсы эмоцияларды неге жасырасың? Соны айтам. Жамандарын шығаруға дайын тұрасың да, жақсыларды жинайсың ғой демешін. Білмеймін, так получается. Солай болып қалады. Мә, мына қыздан ештеңе шықпайды. Менің ойымша Жанғали шақырайық. Жанғали, келіңіз. Асау ойын бәріп барыңызға. Жақсы әзі деп атыр, ә? Иә, өтіп атыр. Қалайсың, Жанғали? Шүкір Аллаға, өздеріңіз қалайсыздар, шәке. Камила қанам, қалдарыңыз қалай? Бізде бәрі жақсы, сендердің жағдайларың қызық болып атыр бізге. Бізде бәрі жақсы, кеше енді оңаша кездесу, оңаша қыдыру, оңаша тіл байласулар болды. Бұрын соңды болмаған оңаша. Бұрын соңды болмаған нәрселер болды. Тамақтан отырған кезде бір әзіл болып кетті. Нұрлан көз бір қызға түсіп қалды ма, ана қызды қарашы деп, мен әшейін ойымда ештеңе жоқ, бүйтіп қарай сөйлеп, бітті, катастрофа басталды ғой мына жерде. Бұртиып сонымен сөйлеспей қойды біраз уақыт. Енді мен ойлаймын, егер де енді қыздың қасында жігіт басқа қызға көз қараса, кез келген қыз сол жақта өзінің позициясын көрсету керек деп ойлаймын. Маған ұнамайды. Досың болса досыңа бақыт тілейсің. Айза, қараған жоқ қой, ол әшейін күліп ойнап айтқан еді, сен кәдімгідей бұлданып ана жерде ренжіп. Ол қыз арт жақта тұрды, Жанғали бүйтіп спиной ол қызға отырды и басын бұрып бірнеше секунд ұзақтап тұрды. Мен де мен түсінбей қалып, мен оны қарап тұрмын, а ол болса маған емес, ана қызға қарап тұр. И мен ыңғайсыз болғаннан кейін ладно деп қоя салдым, бірақ досым қойсашы ондай енді. Эмоциямнан көрініп қойды, енді кішкене тырысып қалдым. Иә, сен олай айтты маған, сен олай қызғанба, олай ренжіп қала берме, мен жай ғана қарадым дейді, бірақ ана көз қарасын айта алмаймын. Шақмырза, Жанғали өнер адамы ғой. Айза, меніңше өнер адамының жары қызғаншақ болуы мүмкін емес, өйткені ертең жүреді, өлең айтады, тойларда мысалға жүруі мүмкін. Иә, студияға әдемі әдемі әнші қыздар келеді дейсің ғой, иә, әндерді түні бойы жазуы мүмкін. Рас, сонда не істейсің енді? Ой, қалайды оны қабылдауға, қызғанбауға тырысамын әрине, бірақ енді қазір ең басы болған үшін шығар мүмкін мен қызғанышымды көрсетіп солай тырысып қалатынмын. Бірақ енді ең басы болғасын, бірақ енді ары қарай ойлашы. Мысалға сен үйдесің, сағат түнгі 3, Жанғали студиясында бір қызға ән жазып беріп жатыр. Құндызға мысалға, қасынан шықпай студияда отыратын сияқты. Не істейсің сонда? Жоқ, енді әрдайым оның қасында жүру мүмкін емес қой. Ертең мысалы алла жазса бәрі жақсы болып кетсе, балалы боласыңдар, бөпелерің болса, сен ол бөпемен барып отыра алмайсың студияда түнгі үште. Иә, енді ол кезде әрине маған уже бәрібір болады, студияда отыр ма, қызға жазып жатыр ма, ән жігітке ма, уже ол кезде параллельно дейді ғой. Қалай сонда күйеуге тиіп алсам болды? Ары скрытый камералар оқып қойып үйде онлайн қарап жатады жүр. Күйеуге шыққаннан кейін, күйеудің айзадан шығады ол. Неге менен шығады дейсіңіз? Білмеймін, ол кешегі қызғаныш, енді білмеймін бір.
Жаман қызғаныш болды енді. Енді мен қызғанбай қалсам, ол кезде бұл мәселе уже бір не бол керек. Неге қызғанбай атыр дегенде? Керісінше, мне кажется, сіз қуану керексіз мен қызғанғаным. Жанғали, енді сенде де мынандай жоқ па? Айза, енді ренжіме, енді жай қарадың. Ал дегенсің, сөйлеспей. Камила ханым, ол деген маған мен тырысып қалғанын көріп, байқады ғой, одан кейін уже маған кішкене қолымнан ұстап, бәрі жақсы, олай қызғанба деп айтты маған. Кешірім сұрағанда, иә, солай айтты, мені қалпыма келтіруге тырысты, және де мен жақсы деп көне салдым. Ладно. Бірінші рет сөйлеспей қойдым деді дегеніне қарағанда айтты. Сол байқап қалды да, сол тамақ болам дегенше бір көп емес, бір 6-7 минут па сөйлемей қойды. Өзі кете отырды. А керісінше Айза сөйлемей қойды. Айза сөйлемей қойды. Мен түсініп қойдым уже. Сөйтіп Айза қой болды, сөйтіп қызғаның жөні жоқ ол жерде. Просто жай балалар айтқаннан кейін қарай салғаным ғой, автоматически рефлекс қой, мужской инстинкт қарай саласың. Негізінен мен андай картинка күттім да, жігіттердің барлығы қарай салды, ал Жанғали қарамай, оған бәрібір болсын дегенді күттім мен негізінен, бірақ ол да қызығып, ол да қарағасын, мен тырысып қалдым. А, кстати, бір андай маңызды момент көрдім, байқадым, Жанғали өте джентльмен азамат екен. Кеше де, бүгін де ас ішуге барған кезде бутылканы өзі ашып беріп, өзі құйып беріп, машинаның есігін ашып беріп дегендей дүниелер болып жатыр, соған мен өте қатты қуандым. Және де мен үшін бұл өте бір жирный галочка ер азаматтың тарапына, өйткені менің ойымша ол дұрыс бір тәрбиенің, мәдениеттіліктің бір белгісі сияқты деп ойлаймын, сол үшін сол жағы мақтағым келеді, өте бір керемет Айза болды. Жігіттердің бәрі басында сөйтеді, бұдан кейін әйел алып алған соң басқаша болады. Жоқ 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 жоқ, Жанғали ең басын ақырке, если помнишь, 5-ші маусым соңында Жанғалимен бір столға жиналған едік, сол кезде барлық қыздарды бұл қыз ретінде қарамайды, қатысушы ретінде қарайды, бірақ каждый қыздарға тамағын салып беріп, бәрін ухаживать етіп жүрді. Ол өз сондай адам, өз тәрбиесі сондай адам. Ол жерде тек Жанғали емес, басқа да қатысушылар болды, бірақ Жанғали келіп салфеткаларымызды қойып солай жасап жатыр да, сол кезде. Бірақ бұл әйгерімнің есіне неге қазір түсіп отыр дейді? Кеше мысалы басқаша айтып отыр едің Жанғали жайлы. Жанғалиді жерден алып жерге салып отыр едің кәдімгідей. Кешеден бері шын айтамын, өте ұятты болып қалдым Жанғалидан, бірақ та шыны керек енді жарасып отырсыңдар, болды. Иә, кеше жаман ең, бүгін жақсы болсын. Кеше маған айтып отыр, Ташкеннен секіріп отырсың деп, бүгін өзі Жанғали жақта отыр. Кіріп келгеннен сразу жағадан алды ғой. Бірақ жаңағы Сәкен айтып жатыр ғой, бұл басында жігіттердің бәрі сондай деп. Мен мысалы, иә, ресми түрде басы шығар, бірақ бұл таныстықтың басы баяғы да, уже ортасына келіп қалдық қой. Бірақ әңгімелеріне қарап ақ ортасына келіп қалғанын байқап тұрмыз ғой, өйткені басында ең танысқан жұптар келіп бір әдемі махаббат әңгімесін айтып беретін еді, кіре салып қызғаныш мәселесі. Демек енді расымен де бір ортасына. Жоқ, иә, негізінен Камила ханым, ол жақта ең басында біз сөйлесіп бастағаннан кейін де бірде бірнеше момент болған, қызғаныш оның тарапынан мен жаққа және менің оған дегенде бірнеше рет біз ұрысып қалғанбыз және де бір бірін қызғанатын және де айттым ғой, ол кезде айта алмадым енді, бірақ Жанғали ханға жазған кезі ол біздің екеуміз ұрысып қалған кезіміз болған. Негізінен Жанғали, сенің өміріңдегі ең жақын досың кім? Өмірімде ең жақын досым осы жерде бентте отырған Мерей, одан кейін Айза. Айза сосын Мерей дейсің. Ең жақын досың Айза шығар. Дұрыс дұрыс. Енді достар, енді кеше болған әңгімеге байланысты отбасыларың не деп жатыр? Енді Айза дұрыс, шынымен жаңағыдай сен естідің ғой Айзаның сөзін. Ресми түрде мына жерде бір ресми дәстүрлі бір дүние жасалынбаса, куәгерлер болмаса, бүкіл Қазақстан көрмесе, онда қыз жігіт болып санауға болмайды ешкімді дейді. Сондықтан бір бірлеріңе қазір кімсіңдер? Біз қазір таныстық үстіндегі адамдарымыз, достарымыз. Сол достар, енді неменеге бір біріңді қызғанып жатсыңдар? Енді қызғанышының көп бөлігі негізі Айзан тарапынан болады ғой. Сен неғып бүйтесің, сен неғып бүйтесің деген нәрселер көп болып жатады. Сен бүкіл достардың өміріне солай араласа бересің ба? Жоқ, неге Шақ мырза, мен жалпы табиғаттан өзім кішкентайымнан өте қызғаншақ адаммын. Ойыншықтарым болсын, немесе бір жан құрбым болсын, құрбыларым болсын, мен кез келген құрбымды да, өзімнің затымды да, ер азаматымды қызғанамын. Любой кезде мен сондай адаммын, білмеймін неге екенін, менде бірақ ондай қасиеттен ба, білмеймін, жаман качество шығар, бірақ білмеймін. Бірақ енді бірнеше маусым отырды ғой Айза, қанша жігіт достары да болды, қыз достары да болды, достарыңды қызғанғаныңды көрген жоқ. Енді Шақ мырза, енді қатысушылар олар деген прям жаңдай досым деп айта алмаймын, енді қатысушылар ол
қалайтын болады. Прям қатты жақын достар емеспіз біз. Ешқайсымен біз қатты тығыз араласпаймыз. Сол үшін мен оларды қатты особо қызғануым да қорқамын. Қатты жақын дос бар ғой шынды. Ау? Қатты жақын досы бар. Как будто екеуі бір ерзайып тұр, қонақ келіп өзінің әңгімесін айтады, сол сияқты отыр да. Жақында скоро дейміз. Жақында Құндыз бен Жанғалидің әні шығады, клип түсіреді, гастрольде жүреді бір-бірімен. Сол кезде сен қатты қызғанбайсың ба? Олар да достар еді. Олар қатты дос, сенен қарағанда жақын дос. Бірақ олар сүйіспейді. Олардың дос. Жоқ, мына жақта былай қойым. Ситуация мынандай. Жалпы мен Жанғалиге сенемін. Және де біз екеуміз ортамызда әңгіме болды. Егер де бір қалай айтсам болады, бір не то бір дүние болып жатса, сразу айта сал деген сияқты. Қызғанышқа дейін апармай. Және де мен ойламаймын то, что Құндыз екеуі бірге жұмыс істеп тұрып, мен көзіме бір шөп салады деп ойламаймын. Ондай болмайтын шығар. Әрине көзіңе шөп салмайды, өйткені достық кезінде шөп салу мүмкін емес. Және де енді ол кезде нақты жоқ, нақты Құндызға келгенде мен қызғанбайды екенмін. Нақты Құндызға қызғанбай. Енді қараш, Жанғали, мысалы қараш, Құндыз да сенің досың. Өте жақын досың. Жақсы. Айза да сенің жақын досың. Ертең бір жақын досың екінші жақын досыңа қызғанып қалса, қайсын таңдайсың? Бұл енді бір қиын тығырыққа тіреліп қалу шығар ма бәлкім. Бәрімен дос болуға дайынмын деші Жанғали. Дәл осы жерде бірдеңе есіме түсіп отыр да. Анда енді бір рет отырдық қой суббота күні. Мен жаңа ғана есіме түсіп отыр Құндыз дегенде. Біз Абылай екеуміз ән жазуға барғанда как раз Құндыз болғанда. Сол кезде бірінші рет мен көрген, мен бірінші рет Құндызды көргенмін. Тірідей, живой көргенмін. Енді живой көргенмін да. Сосын Құндыз кәдімгідей өмірде басқаша да и ұнап қалды да сол кезде и суббота күні отырған кезде Құндызды шақырайықшы шақырайықшы деп айттым ғой Жанғали шақырайықшы бірге отырайықшы деген сияқты сол кезде Жанғалиге екеуінің арасында бірдеңе бар екенін білмеймін и Жанғалиға айттым да не үшін Құндызбен не істеме жүріп алмайсың күшті қыз ғой әдемі қыз деп айтқан кезде Айза маған ұрысып тастаған кәдімгідей сен неге олай айтасың сен олай айтпа деп мен біртүрлі ұқып қалғанмын сол кезде бірақ екеуінің арасында бірдеңе бар екенін білген жоқпын егер білсем айтпас едім. Демек екеулеріңнің иә болғаны көріп тұр ғой тұрды. Сөйтіп енді екі досың бір біріңе қызғанып жатыр сені. Ол енді тығырыққа тіреліп қалу шығар білмеймін қалай шығып кетуге болады ол нәрседен. Жоқ сол. Құндыз енді 5-ші маусымда отырдық. 5-ші маусымда ит пен мысық сияқты екеуміз тіреліп қала бердік. Ай қой оның алдында не болды? Екеуміздің бір неміз. Сол ит пен мысық болудың алдында не болды? Ит пен мысықтың алдында өз еркіммен өзім тұрып сезімім бар деп мойындағаным рас иә. Бабриха деп клип түсір деп. Иә өлең арнадың. Сондай нәрселер жайттар болды одан кейін біз жақсы дос болып араласып кеттік шыны керек. Айза сияқты досың болды. Жоқ Айза сияқты емес. Айза қандай дос? Айза екеуміз қазір таныстық үстіндеміз ғой енді бір бірімізге деген бір ұшқындарымызды выяснять етіп отырық та қалай болады деп. Осы студияға кіргенде неге ақымақ болып қаласыңдар сендер танысып жүргелі бір айдан асты. Жоқ танысып жүргенімізге бір айдан асты бірақ тағы да не біле алмай жүрсің Айза жайлы? Көп нәрсе мысалға қызғаныш сезімін мысалға маған бүйтіп көрсетпеген тұғын мысалға кеше көріп аң таң болып отырмын мен сенің бұндайың бар ма еді негізі деп. Жанғали оның саған деген қызғаныш сезімін біз күнде жеті күнде алты күн эфирге шығамыз ба 4 сағаттан күнде көрдік қой құдай сен қайда қарап жүрсің мен байқамадым ғой деймін ол нәрселерді жоқ эфирдің ар жағынан көрген шығар бірақ живой көрмеген деп айтты жаңа ғана Айза ақыл айтып жатыр еді ғой иә айданаға жігіт қадам жасамай жатса былай істейсің өйтіп істейсің үйт бүйт сүйт деп ал енді не дейміз сендерге кімсіңдер бір бірлеріңе деген сөз қойшы Жанғали сен маған кімсің сен маған кімсің мен сенің ең жақын қасыңда досыңмын танысып жатырмыз жоқ қалжың ғой бәрі иә серіктесім сергейді келдім сенімен ары қарай таныстықты өрбітуге сені ары қарай білуге таныс болсақ та мысалға арамызда біраз нәрсе басталып кеткен бір ай болса да мысалға мен білмейтін көп нәрселер бар сол нәрселердің бәрін біліп ортада баяндап менің білмейтін қырсарларым бар шығармын бәлкім бәрін ашық түрде білгеніңді қалаймын не болса да осы студияда мен Шахкер мырзаға айттым келген кезде мен осы жерден үйленіп бақытты болып кеткенімді қалаймын негізі мен достарым дұрыс қой бірақ мысалы Айзаның қызы бар сен айтпақшы жаңағы үй салып жатыр едің ғой оның жағдайы қалай болды үй салып біттім қазір жаңағы жиһаз мәселесі өте қиын болып жатыр үй бітті ма үй бітті жиһаз мәселесі демек отбасын құрсаңдар онда сендер жаңағы қай жақтан салып отыр едің Елтай Елтайда тұрасың қай жер шымалған жақта
Елтай шамалған жақта, яғни қаскелінің аржағы ғой деп, қателеспесем. Қаскелінің аржағы ол Алматы қаласының ішіне кірмейді, Алматы облысының ішіне кірмейді. Асфальт жоқ, лай батпақ. Жер туалет. Жер туалет. Есігім алдында алаба иттерім бар. Сөйтіп сен жаңағы қызыңды алып, есімі кім еді қызың? Ләйлім. Ләйлімді алып, кәдімгі. Ләйлім енді сол жақта оқу керек болады, сол жақта тұру керек болады, өмірің сол жақта өту керек болады. Енді мен ойлаймын, что біз екеуміз сөйлесеміз, келісеміз, егер де отбасы құратын шешім қабылдасақ, мүмкін біз қалаға көшетін шығармыз деп ойлаймын. Это навряд ли. Бұл мәселе қалаға көшу үшін үй салмаған шығар. Ол жаққа барып тұру. Айза, Айза, Жанғалидың иттері бар, сол үшін жер үйде тұруға тура келеді. Өз айтты ғой? Жоқ, бір күшті бірдеңе айтын деп ойлап тұрсың ба? Адам сөзін бөліп, жоқ, былай ғой. Негізінде егер де ғашық болсаң, адамға, адаммен бірге болғың келсе, көнесің ғой. Шынымды айтамын. Кез келген дүниеге көнесің негізінде, және де егер шынымен де үйленетін болсақ, әрине көнемін. Сонан кейін Жанғали мысалы өзі сондай, өзің айттың ғой енді мысты жігіт деп, кәдімгі өзі билейді, өзі басқарады жалпы. Ертең жұмыс істеуге рұқсат берем дегенсің, иә, 5-ші маусымда. Жұмыс істеуге рұқсат береді, бірақ дегенменен бүкіл жаңағы қаражат өз қолында болу керек оның. Барлығы өзі бөліп береді керек болса деген сияқты. Айза да жаңағы қаражат менің қолымда болу керек деген қыз. Ол жанды бүгін түстеніп атқан кезде бір сөздер болды. Айза бәрібір ақша менде болады, ол құдайды дейінші дегендей бір өзінің позициясын айтып қалды. Айза, сен мен білесің ғой, мен бір упрямый как осел. Мен бір қадалып алсам жоқ деп сол сөзге қадалып аламын. Бірақ Айза да қалыспайды, досың мықты негізі. Ол бермейді өз еншісін ешкімге. Сонымен бүгін шынымен де екеуінің арасында отбасылық ақша кімнің қолында болу керек деген мәселеде біраз пікір талас болыпты. Кім жеңді? Жанғали ма, Айза ма? Жарнамадан кейін. Және енді өздерінің айтуы бойынша біз жайғана таныстық үстіндеміз, біз доспыз, деп бізді сендіруге әлек, бірақ жарнамада отырып, отбасылық капиталды кім ұстайды деген тақырыпта кәдімгідей ұрсып кете жаздап отыр. Түсінуім бойынша, Ақерке, қалай деп айттың, сен кәдімгідей тікелей куәсі болдың ғой екеуінің әңгімесінің? Бәрім сөйлесіп тұрмыз ғой, сол кезде айтып жатыр да Жанғали аға. Жаңағы сенің ақшаларың, сенің барлық мысалға тапқан ақшаларың менде тұрады деп. Сонда мен сұраймын да, сонда өзінің реклама арқылы тауып жатқан ақшаларын бәрін аласып па? Иә, бәрі менде тұрады, құртпаймын, бірақ менде тұрады дейді да. Мен соны түсінген жоқ. Және мен беріп тұрамын қажеттілігіне байланысты. Иә, қажеттін. Енді қашан сұрай береді? Иә, мен ақшаларымда қазына менде болады, керекті нәрсесін айтады, мен беремін ақшасын болып. Жоқ, енді қара, күніне мысалға Айза бір 10 рет или 15 рет ақша құртатын болса белгілі бір нәрселерге, 10 рет, 15 рет звандап, мынаған, өйткені андай пландамай алынатын, жоспарламай алынатын заттар болады ғой, соған мынаған звандап, ал сен сіздің телефоныңыз өшіп қалса, бұл басқа қалада қалып кетсе не істейміз? Жоқ, басқа қалада, ол фантастика болып кетті ғой уже. Оңай шешілетін дүние, мысалы, айына саған мынанша берейін. Егер мысалы артық шығындар болып жатса, хабарлас, өзім сатып аламын. Сонда өзіңнің тапқан ақшаңды сен сұрап алып отырасың ба, айнамнан шебер деп? Сұрамай, сен айтасың маған осындайға керек деп. Жарайды деп. Онда мысалға айына 200 мың табатын болса, ел адам, онда айына 200 мың жігіт беріп тұрсын, дәл солай. Берсін ақшасын, сосын қайтып алсын. Маған айыма мен 200 мың теңге керек деп. 200 мың болғанда енді ол айтып отыр ғой, енді бұл деген бір яғни Ұлыбританиядағы жаңағы королева сияқты, бұл бір ресми ғана бір бөлігі арақатынастың. Менің қолымда, мен билеймін, мен басқарам дегендің бір негізі. Оның барлығы ақшаға келіп тірелу керек па не? Ақшаға да, басқаға да, сөзге де. Мысалы,
ақшаны жігіттің табиғаты сондай, оның түсінігі сондай. Жігіттің табиғаты сонда не? Қыздың тапқан ақшасын өзінің қалтасына салып алу ма табиғаты? А қыздың табиғаты сонда не? Бөлімі сенің ақшаң бөлек, менің ақшам бөлек, а махаббатымыз ортақ дей ма не? Қыздың табиғаты менің ақшам, менің ақшам, сенің ақшаң, менің ақшам. Мен осы қыздың табиғаты. Неге? Сол ақша деген қалай? Біздікі де сол, сен тапқан ақшаңды бізге бересің. Жоқ, негізінде шақымызда, менде ойымша Камила ханым дұрыс айтады. Егер де мен ақшаны тапқан менікі болса, Жанғалидың тапқан ақшасы менікі жартысы болу керек негізінде. Мен солай ойлаймын. Кім айтты саған оны? Менің ойымша. Сенің ойың дұрыс емес? А сіздерге кім айтты? Сіздердің ойларыңыз дұрыс емес деп. Ғасырлар бойы қалыптасқан қазақ даласындағы патриархат айтты оны маған. Мысалы қазақта білмеймін енді қалай айтайын. Енді қазақ даласында ақша деген дүние болған жоқ қой енді мысалға енді. Мал, ал енді малды кәдімгі бөліп беру, бөлмеу, мынаға мынанша мал бөліп беремін, мынаны бүйтіп, содан кейін жайлауға мына күні көшеміз, өріске мына күні барамыз деп шешім шығарған әйелді көрмедім мен өмірімде қазақта. Мал, жоқ, ол енді мен ол енді ол барлық нәрсені жасамайды ғой, жауапкершіліктің барлығын Жанғали ағаның өзі жасайды. Ал бірақ Айза өзін тапқан, өзіне құртып, керек жарақтарын алып жүрсе, ол нормально. Жоқ, мен ойымша әйел адам ақшаны ұстаған дұрыс сияқты негізі үйде. Өйткені біздің үйде мысалы ағам мен тәтем бар, ақшаны көбінесе сол тәтем ұстайды. Өйткені әйел адам ақшаны ұстаса үйде бейбітшілік болады, мысалға береке болады, мысалға еркек адам, мысалға ол біз енді еркекпіз ғой. Кейде болып қалады, басқа жаққа бұрып жібереді, ақшаны құртып жіберуі мүмкінсің деген сияқты. Еркектің өзіне байланысты ғой. Жанғали, сонымен сен не шештің, не қалай болады? Сонымен Айза айтады, сенің ақшаңның жартысы менің ақшам, менің ақшам, менің ақшам. А сен не дейсің? Мен оған мүлде келіспеймін. Мен айтып тұрған жоқпын жаңағы Айзаның ақшасын алып алып, мен өзім қалтама салып алмаймын. Қазына менде болады. Керек, маған мынандай сума керек жібер. Мен саған жіберемін. Келісесің ба? Ойланып көрейінші шақымыза. Ойланып көрем деген олжы болмайды ғой. Сен математикалық формула шығарғанда. Жоқ, шақымыза просто всю жизнь мен ақшамның барлығын өзім ұстаймын, және де өзім кез келген дүниемді ала саламын өзім. Бірақ өйткені сенің өміріңде бұрын жанған. Айза, сен алимент аласың ба? Иә. Алимент аласың. Е, сонда алынған алименті де сенің картаңда жату керек па? Иә, барлығы. Жоқ, ол жағымен енді мен келіспеймін, потому что ол жағымен енді Жанғали мен келіспеймін, потому что ол ақша менің ақшам емес, ол менің қызымның ақшасы. Және мен қызымның өзінің каприздері бар, керек дүниелері бар алынатын, және ол жағын мен мүлдем келіспеймін 100%. Жоқ, қызыңның каприздерін, керек дүниелерін алынатын Жанғали алып береді ғой енді, әкесі болады ғой. Жоқ, жақымыза бай ғой, жалпы мен Жанғалидің мойнына, ойбай, сен мені де асырайсың, мен қызымды да асырайсың деген жүк іліп қойғым келмейді. Мен өзімді өзім асыраймын. Сен ол іліп қойғым келмесе де жігіт ол жүкті өзіне алады қалай болса да. Солай емес пе Жанғали? Әрине. Ертең сенің қызыңды асырау, ұзатуын жасау, оқуын төлеу, жаңағы керек құрап жабдықтарын алып беру, киімін алып беру, тамақтандыру тікелей Жанғалидің міндеті болады. Сен қаласаң да қаламасаң да. Просто шақымызда енді мүмкін солай шығар, бірақ нақты қызымның ақшасына келген кезде қызымның ай сайынға түсіп тұрған ақшасы ол менің қызыма жаратылу керек, тек қана менде болу керек ол ақша. Менің ойымша ондай жағдайда Жанғали мысалы қызыңа депозит ашып қояйық, бүкіл сол алименттерді сол жеке өзінің дербес шотында жиналсын, 18-ге келгенде өзі шешіп алады деп шешіп тастауға болады бұл мәселе. Негізінде ол иә, ол ақшаны мен өзім де жинай аламын. Неге именно Жанғалида болу керек ол ақшаларды, мен түсінбеймін негізінде. А неге болмау керек Жанғалида? Сонда қалай Айзаның бұрынғы күйеуі жібереді, қызына деген жіберген ақшасын Айза алып Жанғалиға беру керек пе? Ол деген иә, Жанғали оны қызының атындағы депозитке салды. Айзаның өзі неге сала салмайды оны? Айзаның өзі сала берсін, бірақ Айзаның тапқан ақшасы Жанғалиға түсу керек. Мына отырыстарында екеуі отбасы құрмайды, уже екі мәселеде қырылып жатыр. Қай жақта тұрамыз, ақша кім сақтайды? Мына жерде сонымен біреулерің жеңілулерің керек. Жоқ, мен ту менде. Мен жеңіле алмаймын. Жанғали айтса бітті. Бұл ақша ұстай алатын еркек. Еркек ұстайды ақша. Жанғали барлығын ұстайын десе, барлығын ұстайын десе, оған көну керек деп ойлаймын. Сонда сен бәрін қидың иә Жанғали үшін. Ақшаны қия алмай қалдым бірақ. Жанғали дұрыс солай болып тұр ғой иә. Жанғали еркек. Жарайды Жанғали, енді мәселе қызық өте. Қалай шешесіңдер бізге қызық. Бір сөйлесіп шешіп келіңдер. Келесі кездескенше. Танысып жалғасатын шығар.